Арыс қаласының аумағында санитарлық тазалау бойынша жалпы қалалық сенбілік өтті. Қала әкімінің бастамасымен өткен шараға ауданнан арнайы 7 техника жұмысшылар бекітілген. Таза қаланың тынысы кең деп ұрандатқандар 92 тонна күл қоқысты қала сыртына шығарды. Сенбілікте Арысты қайта қалпына келтіруге өз үлесін қосып жатқан 14-ші сектордың жұмысшылары мен еріктілері де бой көрсетті. 14-ші сектордың әлеуметтік жұмысын қолға алған Түлкібас ауданының белсенділері сенбіліктегі тазалықтан бөлек күн сайын қаладағы көшелерді ретке келтіруді өз мойнына алған. Жергілікті халық жасалып жатқан жұмысқа жоғары баға беруде. Бүкіл ел болып, Қазақстан болып, Арыспен біргеміз деп, бәрі осы көмек қолын созды. Ол үшін дүйім жұртқа үлкен рахмет. Қазақтың қазақ екенін, ауыз ындымағали бар екенін көрсетіп отырық Қазақтан. Арыс жалғыз қалған жоқ. Оның үшін мынау президентіміз келді тура сол күні. Үкімет басшысы келді. Іс-шара басталып кетті содан бастап. Әсіресе мынау Түркістан облысының әкімі Шүкей ағамызға үлкен рахмет. Сонымен қатар үйлердің фасадтарын сырлау және ішкі есіктерді де алмастыру жүргізіледі. Келесі аптаның соңына дейін үйлер толық пайдалануға беріледі. Түркібас ауданы Алматы қаласына рахмет, осы жұмыс үйдің салуына атсалысып барлығын бақылап, үйді салып бітіріп жатыр. Рахмет адамыз үйімізге кіріп жатырмыз жайлы. Алғыс айтамыз бәріне. Сенбілікте Юргел Гауласын тазартқан қала тұрғындары да бұл игі іске белсене қатысты. Осылайша Арыста жарылыстан кейінгі қайта қалпына келтіру жұмыстары қарқын алып отыр. Арыс қаласынан Байнязова, Ерлан Туралиев, Олжас Байтулов, Тран ньюс.